саламатсыздар ма студенттер бүгінгі бірінші дәрісіміздің тақырыбы роботтардың және робототехниканың даму тарихы бүгінгі сабақта қарастырылатын негізгі сұрақтар бірінші робот ұғымы екінші робот техникасының тарихы үшінші роботтардың үш заңы жалпы робот дегеніміз не робот деп белгілі бір әрекеттің бағдарламасына және функцияның соңғы жиынтығына ие құрылғыны айтамыз робот сөзі қалай пайда болды дегенге тоқталатын болсақ робот термині чех тілінен аударғанда еріксіз еңбек немесе еріксіз қол деген мағынаны білдіреді робот бұл тірі организм ретінде құрылған автоматты құрылғы ол байланысатын және әрекет ете алатын ойлай білетін қабылдай алатын машина робот алдын ала салынған бағдарлама бойынша және сыртқы әлем туралы датчиктерден ақпарат ала отырып әрекет етеді яғни тірі ағзалардың органдарына ұқсас робот әдетте адамдар орындайтын өндірістік және басқа да операцияларды жүзеге асыра алады сонымен қатар робот оператормен байланыс жасай алады яғни одан бұйрықтар ала алады немесе өз алдына дербес әрекет ете алады роботтар не үшін қажет жалпы роботтар қандай қажеттіліктерден пайда болды біріншіден жолы қиын қауіпті лас және қараңғы жерлерде жұмыс жасау үшін мұндай жерлерде адам үшін жұмыс жасау қауіпті болып келеді сондықтан мұндай жұмыстарды роботтардың атқарғаны тиімді екіншіден қандай да бір қайталанатын әрекеттерді орындау үшін яғни уақыт үнемдеу және өнімділікті арттыру мақсатында пайда болды үшіншіден үлкен дәлдікті талап ететін тапсырмаларды орындау үшін яғни қандай да бір өте үлкен дәлдіктерді талап етілетін жұмыстар болса мұндай жұмыстарды адам қолымен атқару мүмкін емес мұндай жұмыстарды тек қана арнайы бағдарламалық жасақтамамен қамтамасыз етілген роботтар атқара алады төртінші заводтар мен фабрикалардың өнімділігін арттыру үшін яғни мысалға заводтар мен фабрикаларда бірнеше жүздеген мыңдаған адамның атқаратын жұмыстарын бір ғана роботпен ауыстыруға болады осылайша компаниялардың жұмыс өнімділігі артады осындай қажеттіліктерден қазіргі таңда робот түрлері неше түрлі робот түрлері ойластырып шығарылып жатыр енді робот техникасының тарихына шолу жасап өтейік автономды түрде жұмыс істейтін роботтар туралы мәлімет көне кезден бастап ойлана бастаған алайда сол тақырыптағы зерттеулер жиырмасыншы ғасырға дейін басталмаған ертедегі кезеңнен бастап роботтар бір күні адамдардың жүріс тұрысына еліктейді және де адамдар сияқты адамдардың жұмыстарын істей алады деп болжалған яғни тарихи деректерге сүйеніп қарасақ ерте кезеңдерде орта ғасырларда осы роботтарға ұқсас механизмдерді ойлап және оларды айта бастады бірақ нағыз роботтар 20 20-шы ғасырлардан бастап пайда болды 1921-шылы жылы Rossum's universal robots яғни россумның әмбебап роботтары пайда болды бұл Карел чапектің чех тіліндегі фантастикалық туындысы аталмыш туынды ағылшын тіліне робот ұғымын енгізді яғни чехтің фантаст жазушысы Карел чапек алғаш өз шығармаларында осы терминді қолданған болатын ғылымға робот терминін енгізген ә, осы Карел чапекті білеміз одан кейін 1940-шылдары жылдары айзек азимов робот және оның балаға әсері туралы шағын әңгімелер жаза бастады айзек азимовтың робототехникаға қосқан маңызды үлесінің бірі роботтардың үш заңы 1942 тоғыз жазылған роботтардың үш заңы осы үш заңға тоқталып өтейік бірінші заңы бірде бір робот адамға залал келтіре алмайды немесе әрекетсіздігімен залал келуіне жол бермейді екінші заңы басқаларын қоспағанда бұйрықтар бірінші заңға қарама қайшы келмеген жағдайда робот адамның берген барлық бұйрықтарын орындауы тиіс үшінші заңы бірінші және екінші заңға қарама қайшы келмеген жағдайда ғана робот өз қауіпсіздігін қамтамасыз ету керек бұл айзек азимовтың ұсынған робототехниканың үш заңы мың да жылы уильям грей уолтер тасбақа деп аталатын алғашқы автономды роботын құрастырды роботтың түрі мен баяу қозғалуына байланысты оны таспақа деп атады нағыз роботтардың алғашқы буыны 1970-шылдар жасала бастады бұл бірінші буыны болып есептеледі екінші буыны 1980 жылдары жасақталды Олардың тетіктері мен бағдарламаланатын бақылау құрылғылары болды роботтардың үшінші буыны 1990-шылдардан жылдардан бастап өндіріле бастады және бүгінге дейін жалғасын табуда енді жекелеген компаниялардың роботтарына тоқталу өтетін болсақ 1970-шылы байқоңыр айлағынан айдың топырағын зерттеу мақсатында ұшырылған лунаход басқа ғаламшарда және жер сергінде алғаш рет қашықтықтан басқарылған робот болып есептеледі 1986-шылы хонда робот техникасындағы зерттеу бағдарламаларын бастады 1996-шылы осы компания алғашқы гуманоид роботын ұсынды хонда компаниясы робот өндірудегі жетекші компаниялардың бірі болып есептеледі 2000 жылы Хонда азимо гуманоид роботын ұсынды яғни гуманоид робот деп отырғанымыз бұл адам тәріздес роботтар 2005 жылы жүргізушісіз автомобильдерге арналған Grand Challenge жарсында Стэнли атты стэнборд университетінің автомобиль роботы жеңіске жетті 2011 жылы фесто компаниясының ақылды құс қанатын қағатын алғашқы автономды робот құсы пайда болды яғни осылайша айтатын болсақ көптеген компаниялар өздерінің әртүрлі роботтарын шығара бастады яғни әртүрлі салаға арналған роботтар шығарыла бастады робототехника бұл роботтарды дизайндауға құруға қолдануға және олармен жұмыс істеуге бағытталған механикалық электрлік және компьютерлік инженерия элементтері бар пәнаралық сала робототехникада робототехниканы қолданатын салалар яғни байланысты салалар ол бізде физика математика және информатика жалпы бұл робототехника қолданатын салалар туралы ә, келесі дәрістерімізде толығырақ айтатын боламыз бүгінгі күні дүние жүзінде роботты құрастыруға арналған әртүрлі жинақтар бар яғни робот өндіруші компаниялар өздерінің әртүрлі жинақтарын ұсынып жатыр бұл жинақтар мысалға робот құрастыруды жаңадан үйреніп жүрген қолданушыларға өз роботтарын құрастыруға мүмкіндік береді мысалы мына робот ә, суреттен көріп отырғандарыңыздай mbot lego Mindstorms, Wax iq және тағы басқа көптеген жинақ түрлері бар мысалы бірінші тұрған жинақ мбот Arduino микроконтроллеріне негізделген жалпы роботтарды құрастыру негіздерін оларға бағдарламалық жасақтамаларды қалай қосу керектігі жөнінде практикалық және лабораториялық сабақтарда қарастыратын боламыз робот құрастыруға арналған жинақтар роботты жасап шығаруға және робот техникасы әлемімен тығыз танысуға көмектеседі келесі ә, сіздерге ұсынылып отырған бұл қолданылған әдебиеттер тізімі яғни өздеріңізге қажет қандай да бір қосымша ақпараттар білгіңіз келсе осы әдебиеттерді қолданып өз білімдеріңізді толықтырсаңыздар болады назарларыңызға рахмет